Оңтүстік Кореяда 2,5 ай бұрын суға кеткен Сивол паромының апатынан қаза тапқандар саны 293 адамға жетті. Қыз баланың денесі түнде 4-ші палубаны қарау кезінде табылған. Апат салдарын жою жөніндегі штаб өкілдері марқұмның кім екенін анықтау үшін ДНК сараптамасы жасалатынын мәлімдеді. Тағы 11 адам із-түссіз жоғалғандар санатындар. Сондай-ақ бүгін осы қайғылы оқиға бойынша алғашқы сот отырысы өтеді. Кеме капитаны мен 3 экипаждың аға мүшесі салақтықтары мен кісі өліміне байланысты, ал 11 экипаж мүшесі салғырт үшін сот алдында жауап береді. Естеріңізге сала кетейік, 16 сәуірде 476 жолаушысы болған Сивол паромы апатқа ұшырап 172 адам ғана құтқарылды. Жолаушылардың басым бөлігі мектеп оқушылары болатын.